Екінші тайм басталды. Есеп 1-1. Итак, дорогие друзья, у нас начинался второй тайм. У нас счет пока что 1-1. У нас Алсер играет в оранжевом, а Арстан в белом. Аут. Аутта Арстан второй ойынға қосатын болады. Және Алсерліктер. Және арстандықтар бір қауіпті соққы орында үлгерді. Енді Алсерліктердің шабуылы. Және алда өтті. Командаласына пас. Командалас топтан айырылған жоқ. Айбалаңына пас. Алыстан жасалған соққы. Бұл соққы қарсыластарына жетті бірінші болды. Және қарсыласын алда өтемде Балсер футбол клубы. Допты ойын алаң сыртына шығарып алды. Және арстандықтардың кезекті шабуылы. Бір емес, міне керемет финтмен. Топта қарсыластарынан өткіз жіберген болатын, алайда бұл допқа жетер бір командаласы болмады. Алсер командасының ойыншысы топты алаң сыртына шығарып жіберді. Әрине, одан басқа амал, дұрыс амал көрмеген секілді. Себебі топты шығармаса қарсыластарына өтіп топ, кім білет, есепті еселеп кетер ме еді. Бұрыштама. Бұрыштамадан айбалана пас асырылды, алайда нәтижесіз. Алсерліктер шабуыл ұйымдастырып көрмек болған. Және арстандықтың шабуылы тікелей қақпаға бағытталған екен. Алайда қақпашы өз орында. Және пас берудегі қателік. Нәтижесінде доптан айырылып қалды. Алсерліктердің шабуылы және алда қашықтырын командаласын көрді. Топтан әлі де болсын айырлар емес. Алыстан соққы және гол. Бұл жерде Алсердің керемет алыстан жасалған соққысы және гол. Бұл жерде қақпашы қателескен екен. Қақпашы қателесті, немесе өзінің командаластарынан доптың траекториясын бағамдай алмай қалды. Нәтижесінде есеп 2-1, Алсерліктер алда. Не, Алсерліктер
кенеттен гол салып кетті. Күтпеген жерден бұл. Алыстан соққы жасады. Және гол. Алсерліктер қателік жасауда. Және айбалайна бас бұл жерде. Бұл басқа шететін командаластар болмады. Командаластар жоқ. Алсерліктердің кезек жабулы бұл жерде. Пас берудегі қателік. Пас ойындағындай болмады. Алсерліктер бүгін жақсы шабуылдауда. Не керемет алдап өтті. Және алдағы командаластарына пас. Және керемет мүмкіндік бұл жерде. Қақпашымен бірге бір шығатын сәт болған. Алайда соққы және гол. Ақыры дегеніне жетті. Есеп 3-1. Есеп 3-1. Есепті еселей түсті Алсерліктер клубы. Арыстан футбол клубы есепті теңестіріп. Бір ойынға жаңаша қозғалыс енгізген секілді көрінген. Алыстан жасалған соққы. Алайда алыс. Қақпа бағанынан алыс. Алдыға пас. Міне керемет алдап өтті. Және айбалаңына пас асырмақ болған. Топ ойын ауттан қосылатын болады. Енді керісінше. Арыстандықтар. Алдыға пас. Және керемет пас. Бұл пастан бір нәтиже шығаруға болады. Айбаланы пас асырмақ болған. Алайда қорғаушылар өз орында. Қауіпті. Екі команданың да шабуылдары қауіпті. Және Алсерліктер енді. Алсерліктер қорғаны да енді. Бұл екі ойыншының жылдамдығы жетпеген болатын. Алайда доп өздерінде. Айбаланы пас асыруға болады. Бұрыштама. Бұрыштама. Дорогие друзья, у нас счет 3-1.
команда Алсер забивали два мяча в ворота соперников на втором тайме. Алсерліктер бүгін әлсінесін шабуылдауда, және алыстан соққы өте қауіпті. Алайда қақпа маңдайшасынан сәл ғана биік кетті. Бұндай соққыларын жиі жасайтын болса, алсерліктер тағы да гол салуы мүмкін. Жалпы және бұл жерде қақпашы қателікке бой алдырмады. Алсерліктер қорғануда. Және арстандықтардың кезекті шабуылы, алдыға салған пас. Бұл жерде қақпаға соққы бағыттайтын ешкім табылмады. Бұл жерде ойын тәртібі бұзылған секілді. Төреш Ысқақ шалды. Енді алсерліктердің қақпасына қауіпті айып тобы белгіленді. Бұл стандарттан, бұл айып тобынан қандай жағдай туындайды екен? Алыстан соққы, бірақ әлде қайда қақпа маңдайшасынан дейін. Ойын дәл бұндай қарқынмен жалғасатын болса, бүгінгі матчта міндетті түрде гол көретін боламыз. Алыстан соққы және гол. Арыстан футбол клубы есепті қысқартты. Есеп 3-2. Және бұл өте керемет гол алыстан жасалған. Не, ойын енді қыза түсті. Себебі екі командада бір-біріне гол соқты. Бір-бірінің қырсырын біліп қалды. Енді бір-бірінен қателік іздейтін болады екі команда. Алыстан соққы
қоштама арыстандықтардың орындауында. Екі команданда ойыншылары ортаға жиналып допты көк парға салған көрдіңіздер. Және қақпашы алдыға бас. Және доп алсерліктерде. Кешіріңіздер, доп арыстандықтарда. Және ойын шықылады. Бұл жерде ойын тәртібі бұзылды деп есептейді. Төрешінің ысқырғыз шалынды. Және қақпалында өте қарбалас сәт. Ойыншы құлады, ойын тәртібі бұзылды. Енді бұл жолы Арыстанның ойыншылары бұзған екен. Арыстан бір ойыншылары ойын тәртібін бұзды. Кезекті айып топ. Және қақпаға асылған я бұл соққы, я пас екен түсіну қиынырақ секілді. Және алсерліктердің допқа иелік ету көрсеткіші бір төмендеп кеткен секілді. Себебі Арыстан клубы допқа көбіне иелік етуде. Және арыстандықтардың шабуылы оң қапталмен. Арыстан соққы жасай ма екен? Жоқ, бұл жерде соққы, бұл жерде соққы болды. Және соққы айтарлықтай қауіпті, алайда қақпадан қиыс кетті. Ойын аяқталуға жақын. Және есеп 3-2. Алсер футбол клубы есепте алды. Және бүгін біздің түсіріліміздің демеушісі Престижная футбольная лига Алматы командалар мен ойыншылар туралы толық ақпаратты pfl.almaty.kz сайтынан біле аласыздар. Алсерліктердің шабуылы. Алайда жасалған соққы қорғаушылардың аяғына тиіп кетті. Аут. Доп алсерліктерде. Және ойынға қосылды.
Напоминаем, друзья, дорогие, что на счет 3-2 Алсер впереди. В подкате попытка была выбить мяч. Ваут. Ой, удар. Вратарь отбивает на угловой. Одиннадцатый номер будет его подавать. Отворот. Защитник будет выносить мяч далеко вперед. Здесь будет, может быть, опасно. Будет удар. Удар. Ну, вратарь спокойно берет мяч в руки. И тоже выбивает его далеко вперед. Угловой будут подавать. Подача. Они здесь разыграли низом. Ой, как хорошо. Можно было поточнее. Снова защитники будут носить мяч далеко-далеко от своей штрафной. Здесь перехват. Здесь отбор. Мяч в пользу белых. Вот здесь три игрока. Хорошая передача проходит. Передача. Здесь индивидуальное мастерство их не получилось. Не получилось, как говорится, черпачком таким. Внешней стороной стопы отправить мяч в ворота. Будет у нас аут. Угловой. Угловой. Счет у нас 3-2, напоминаю, дорогие друзья. Свисток. Матч окончен. Счет 3-2 в пользу команды Алсер. До новых встреч, дорогие друзья.